Саламатсыздар ма, оқушылар. Алғашқы функция және анықталмаған интеграл, анықталмаған интеграл қасиеттері тақырыбын меңгеруді жалғастырамыз. Бүгінгі сабақтың мақсаты. Бүгін сабақта сіз алғашқы функцияның негізгі қасиетін, геометриялық мағынасын білесіз, алғашқы функция қасиеттерін есептер шығаруда қолдануды үйренесіз. Жаңа материалды табысты игеру үшін өтілген материалды қайталап алайық. Алғашқы функция дегеніміз не еді? Егер берілген аралықта барлық x үшін үлкен f функциясының туындысы кіші f функциясына тең болса, онда сол аралықта үлкен f функциясын кіші f функциясы үшін алғашқы функция деп атайтын едік. Осы анықтамадағы теңдікті қолданып, жаңа тақырыпты игеру үшін келесі мысалды қарастырайық. Үлкен f функциясы ретінде x-тің 2 дәрежесін алайық. Туындысын табатын болсақ, 2x-қа тең болып шығады. Енді үлкен f функциясы ретінде x-тің 2 дәрежесі қосу 5 талатын болсақ, оның туындысы 2x-қа тең болып шығады. Үлкен f функциясы ретінде x-тің 2 дәрежесі азайту 8-ді алсақ та, оның туындысы 2x-қа тең болады. Олай болса, кіші f функциясы ретінде 2x-ті алатын болсақ, қарастырылған барлық үлкен f функциялары оның алғашқы функциясы болатынын көреміз. Бұл жердегі 5 және минус 8 сандарының орнына кез келген басқа санды қоюға болады. Олай болса, кіші f функциясы 2x болса, оның алғашқы функциясын x-тің 2 дәрежесі қосылғансы түрінде жазуға болатындығын байқаймыз. Осы қортындыдан алғашқы функцияның негізгі қасиетін тұжымдауға болады. Белгілі бір и аралықта кіші f функциясы үшін алғашқы функциялардың кез келгенін x-тен үлкен f қосылғансы түрінде жазуға болады. Бұл жердегі x-тен үлкен f қосылғансы жазуын алғашқы функцияның жалпы түрі дейміз, ал сыны кез келген тұрақты шама деп аламыз. Қарастырылған мысалға қайтып оралайық. Алдымен, алғашқы функцияның графиктерін салу үшін сы тұрақтысын 0-ге тең деп алып, үлкен f тең болады x-тің 2 дәрежесі параболасын салып аламыз. Енді алғашқы функциясы x-тің 2 дәрежесі қосылған 5-ті салу үшін бастапқы графикті 5 бірлікке жоғары көтереміз. X-тің 2 дәрежесі минус 8 алғашқы функциясы ретінде алатын болсақ, онда бастапқы графикті 8 бірлікке төмен түсіреміз. Бұл жердегі 5 пен минус 8-дің орнына басқа сандар қойсақ, бастапқы график ойырғысы бойымен не жоғары, не төмен жылжитынын байқау қиын емес. Осы жасалған қортынды арқылы алғашқы функцияның геометриялық мағынасын шығаруға болады. Алдымен с тұрақтысын 0-ге теңдеп алып, үлкен f функциясының графигін, содан соң оны ойырғысы бойымен с бірлікке параллель көшіру арқылы қалған графиктерді тұруға болады. Нәтижесінде графиктері өзара параллель қисықтар тобы шығады. Бұл алғашқы функцияның геометриялық мағынасын көрсетеді. Есептер шығару барысында қолдануға жеңіл болу үшін кейбір функциялардың алғашқы функцияларының жалпы түрін алдын ала анықтап, кесте құрып алған ыңғайлы. Егер кіші f функциясы ретінде 0-ді алатын болсақ, алғашқы функциясының жалпы түрі с-ға тең. K тұрақтысының алғашқы функциясын табу үшін оны x айнымалысына көбейтіп сыны қосамыз. Дәрежелік функцияның алғашқы функциясын табу үшін дәрежесін бірге арттырып, сол дәрежеге бөлеміз және с тұрақтысын қосамыз. Түбір астында x-тан 1-дің алғашқы функциясын табу үшін 2 түбір асты x қосылған сыны жазамыз. Синус x-тің алғашқы функциясы минус косинус x қосылған с болады. Косинус x-тің алғашқы функциясының жалпы түрі синус x қосылған с-ға тең. Косинус квадрат x-тан 1-дің алғашқы функциясының жалпы түрі тангенс x қосылған с-ға тең. Ал синус квадрат x-тан 1-дің алғашқы функциясының жалпы түрі минус котангенс x қосылған с-ға тең. Кестенің дұрыстығын тексеру үшін оң жақ бағандағы алғашқы функциялардың туындысын тауып, сол жақ бағандағы кіші f функциясын шығатынын көру қиын емес. Енді мысалда шығарайық. Кіші f функциясының алғашқы функциясының жалпы түрін табу керек. A бөлімінде кіші f функциясы ретінде бір сан алынған. Алғашқы функциясын табу үшін осы бір санын x-қа көбейтіп сыны қосамыз. Нәтижесінде x-тан үлкен f тең болады x қосылған с.
Егер кіші f функциясы ретінде минус 3-ті қарастырсақ та, дәл осы ереже бойынша үлкен f функциясы минус 3x қосылған сыға тең болып шығады. Келесі мысал. Кіші f функциясы ретінде дәрежелік функция алынсын. Оның алғашқы функциясын табу үшін дәрежесін бірге арттырып, сол дәрежеге бөлеміз. Ықшамдап жазатын болсақ, үлкен f функциясы 7-ден x-тің 7 дәрежесі қосылған сыға тең болып шығады. Келесі мысалда, x-тің 4 дәрежесінен 1-дің алғашқы функциясын табу керек. Алғашқы функцияны табу үшін өзімізге ыңғайлап, x-тің минус 4 дәрежесін де жазып аламыз. Енді алғашқы функцияны табу үшін дәрежесін бірге арттырып, сол дәрежеге бөлеміз, және с тұрақтысын қосамыз. Сонда, шамдап жазатын болсақ, минус 3 көбейтілген x-тің 3 дәрежесінен 1 қосылған с шығады. Келесі мысал. Графигі координаттары минус 2-де 3 болатын m нүктесі арқылы өтетін x-тің 2 дәрежесі функциясының алғашқы функциясын табыңыз. Алдымен алғашқы функцияның жалпы түрін толғанамыз. Ол 3-тен x-тің 3 дәрежесі қосылған сыға тең. Енді есеп шартындағы үлкен f функциясының графигі m нүктесі арқылы өтетін ескеріп, үлкен f функциясында x-тің орнына минус 2-ні және f-тің орнына 3-ті қойып, теңдікті жазып аламыз. Нәтижесінде 3-тен минус 2-нің 3 дәрежесі қосылғанысы тең болады, 3 теңдігі пайда болады. Осы теңдік арқылы сының мәнін анықтаймыз. С 3-тен 17-ге тең. Енді табылған сының мәнін пайдаланып, есептің жауабын жазамыз. Сонымен, берілген нүкте арқылы өтетін алғашқы функциясы 3-тен x-тің 3 дәрежесі қосылған 3-тен 17-ге тең болады. Келесі тапсырмаларды өзіндік жұмысқа орындауға ұсынамыз. Тапсырмаларды орындауда келесі дескрипторды басшылыққа алыңыз. Ендеше бастаңыз. Оқушылар, сіздерге берілген уақыт аяқталды. Енді жұмысымызды тексерейік. А бөлімінде алғашқы функциясының жалпы түрі 4x қосылған 2-ден x-тің 2 дәрежесі қосылған сыға тең. Енді берілген нүктенің координаттарын пайдаланып, алғашқы функциядағы f пен x-тің орнына қойып, сыға қатысты теңдеу аламыз. Бұдан сының мәні 9-ға тең болады. Деп бұл жауап шықпаған болса, видео сабақты тоқтатып, қателеріңізді түзеп алыңыз. Сонымен, сының мәнін тапқан соң, есептің жауабын жазамыз. Сонда берілген m нүктесі арқылы өтетін алғашқы функциясы 4x қосылған 2-ден x-тің 2 дәрежесі қосылған 9-ға тең. Келесі. А бөлімінде алғашқы функциясы 3 синус x азайтылған 2x қосылған сыға тең болады. Енді берілген нүктенің координаттарын қоятын болсақ, 0 тең болады 3 синус π азайтылған 2 π қосылған с теңдеуі пайда болады. Бұл жердегі синус π-дің мәні 0-ге тең екенін ескеріп, с-ны анықтаймыз. С 2 π-ға тең. Олай болса, есептің жауабы берілген нүкте арқылы өтетін алғашқы функция 3 синус x азайтылған 2 x қосылған 2 π-ға тең. Сонымен, бүгін сабақта сіз алғашқы функцияның негізгі қасиетімен танысып, геометриялық мағынасын білдіңіз. Алғашқы функция қасиеттерін есептер шығаруда қолдануды үйрендіңіз.
Енді ұқсас тапсырмаларды өзіңіз орындап көріңіз. Тапсырмаларды табысты орындау үшін алғашқы функцияның қасиетін және алғашқы функция табу кестесін жаттап алыңыз. Сонымен қатар, білімдеріңізді бекіту үшін экранда көрсетілген код арқылы оқулыққа өтіп, көрсетілген тапсырмаларды орындау ұсынылады. Тапсырмаларды орындауда табыс тілейміз. Назарларыңызға рахмет.